Ал қымбатты достар, бүгін кезекті 3D әңгіме бағдарламасы бүгін бізде қонақта. Енді бұл кісіні таныстырудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Бәріне қарыз десей. Алдараспан театрының актері біздің ағамыз Нартай ағамыз. Қош келдіңіздер, қалайсыңдар? Ойнатып отырайық та, ойнатып. Қалайсың әке? Шүкір Алла, ой, рахмет. Бағдарламамызға мынау Грузиядан келген чохи деген сумен дәм ауысып отырған лимонад. Біздің бағдарламаның демеушісі болып жатыр. Қазір осы су жаңа су. Тойларда енді қойылады, Құдай қаласа. Грузиядан келген. Шүкір Алла, бәрі Грузиядан машина тасиды, қазір су таситын болды. Су таситын болды. Соны оформить етпейсіз, қазақ қылмайсыз. 3D әңгіме бағдарламасын біздің көріп жүрген шығарсыз, кішкене таныстырып кетейік, түсіндіріп кетейік сізге. Бағдарлама енді өзіңіз ауылда болған, театрда болған, жалпы қызықты әңгімелер бар ғой, которые бір шықпай қалған, только айтылып қалып кететін әңгімелерді осы бағдарламада айтып, халықты күлдіру ғой енді. Алла нәсіп етсе, бұйыртса. Анау ауылдарда айтқыштар көп қой, неге білесіз ғой? Тем более біздің шәуілдір ше ғой. Соларды айтамыз көбінесе, соларды насихаттаймыз. Сол айтқан жерде қақ кетпесін сол әңгіме деп. Мәкем Амраға. Екеуі машина келді, 3-ке салады екен да, 3-ке. Да, запасады дейді. Анау мотор аңырап келеді. Жаның ашып кетіп, өзім машинаға техникаға құмармын ғой. Жесеңіз түрткі сасайтсың. Қой бір шешек свет алып тоқтаймыз қазір. Атамай ерініп келеді, ана салған механиканы. Сол сияқты, біздің ауылда да бір сондай бір әңгіме болған. Бір кісі әйел екеуі машинамен келеді. Поворот жағады, бұрылып поворот жағады, поворот өшпей қалды. Ол кезде автоматик өшпейді ғой. Өшпейтін кезде сондай ғой. Деді, ұрып қалды дейді. Әйел, поворотын өшір дейді. Мынау жаңа ұмытып кеттің өшіруге дегенде, намыстарың өшір еді. Қоймыш үй жақтан да бұрыламыз ғой деді. Негізі мына бағдарламаның күшті маған кеше ұнады. Біз осы бағдарламаға білмеймін, менен бұрын біз үйдегі жеңгелерің қатты дайындалды. Түнде тойдан келеді, сен маған қаншада звондадың? 1,5 звондадым. Жетісайдан келеді, Жетісайдан шыққан кезде звондадым маған. Жалпы негізі Жетісайдың тойын білесің ғой, 10:30-да кіріп келе береді тойға. Енді басталған. Оған ешкім, не алып кешіп жүрсің айтпайды. Шүкір Аллаға той өтті ғой, той бітіп 1:30-да звондады. Сонда азда кетіп барады, кеншем жұмысқа кетпей еді. Айтқан ғой, мені ертең азында шақырып жатыр. 3D бағдарлама деген бар деп, көзім көрдім сенден алда. Не айтады екен бұлар, не қояды екен деп. Жаңадан аған пудовкамен спартакпен дайындап қой. Ол Қасым Шалам бейт, шіреніп отпайсың. Еркін тарлап. Бәрін дайындап қойдым. Жаңа нәски киіп бар дейді да маған. Жай десем. Ол бағдарлама мен де көрдім, бәрі нәскимен отыр ғой дейді. Сол үй жүзіне дайындалдық бүгін. Новый нәски киіп. Новый нәски киіп. Мәкең әңгімесін еске түсірем дегенше бір 3D әңгімемен бастап берейін. Бір жігіт болған екен да. Неге жерлеуге мүлдем барып көрмеген екен. Ненің басына. Жаназаға да? Жаназаға барады ғой, бірақ барғанша жерлеуге барып көрмеген екен да, мазараттың басына. Сөйтіп, сояқта жаңағыдай Құран оқып, не қылып, шыққаннан кейін 40 қадам санайды ғой. Одан кейін тағы да оқиды. Сөйтіп, жаңа имам кісі 40 қадам санап кетіп баратқан ғой. Сөйтке қарай. Сөйтсе ана доғысына не істеп жатыр? Көрмеген ғой, не істеп жатыр? Қазір пенальти деп өтті. Пенальти деймін деп отыр деп өтті. Сонда адам өлімдегіне шығып кетеді ғой. Біздің ауылда ыстығы деген білесіңдер. Оу, жаным ғой мен. Отырмыз. Ауылда 79 ба 78 жылғы бір ішіп отыр екен. Атамыз қайтып көріп кәмшайық деді. Бәріміз көрісуде отырмыз. Екі кішкентай мен тұрмын. Көрісіп келе жатырмыз. Көрісіп келе жатыр олар. Адамай. Ішкен адам образ қайрап әдеп жылайды ғой. Ол кісімен араласқан адам ұқсап келе жатыр. Енді ол кісілерге ішінен демайсың, өйткені олардың перігар хронистика қойып кеткен да. Адамай. Көрісіп кетті. Мен тұрмын, мен жанында Умбалик тұрған ғой. Умбаликке де көрісіп кетіп барады, Адамай. Өзі көрседе тұрып, о төңкеріліп, пашық түртеді, еврей көресін, қайтып көрмейсің деп ба қалай. Басы көтеріп келетқан жоқ өткен перар шықпасын деп келеді да. Умбаликпен көрісіп барады. Жанашиды қойайын. Умбаликке ба. Жәде, кеше осы бағдарламаларым ба. Қалекең келді, Қалек бұратым. Қалекең 4-ші баласы туылған ғой. Сөйтіп рано жеңшем жыламай ма енді? Жылағанда шүкір Аллаға ғой бірақ.
Қыз керек деп. Қыз керек еді деп. Айтуын айтпады бір те. Қыз керек еді. Гәлек 4-ші жыл болды ғой, бірақ шүкір Аллаға, бірақ қыз керек еді деген ғой. Гәлек братада айтады дейді. Шүкір дегер ана, ал қыз туылды. Түрім маған ұқсаса не болып тұр. Шынымен қыз тура қалыппын ғой. Жоқ, өткенде кейін айтты ғой. 4 балам вообще ұқсамайды маған деді. 4 баласының светтері әртүрлі оның. Сары, сары ғой. Негізі жеңшем сары ғой. Жеңшем реңді ғой. Негізі қыз баласы действительно әкеге жақын болады. Біздің үйде бір кішкентай қызымыз бар, ойбай, оның тәттілігін айта алмаймын енді. Соған бола тойдан ерте барам. Ештеңе деп сөйлей алмайсың да, ол бала болса боқтайса кете шеше дей саласың ғой. Ал қызға ештеңе дей алмайсың. Жаңа Мамыр ағамыз біраз тірлігін айтып Ақтөбеге тойға бардық. Мәкең кеше айтып қалған сөзіне қосыламын, ол негізі күлдіреді, жұрттар күлдіреді деп ойлайды, негізі бір нәрсені білдіріп жүретін адам ғой. Сол Ақтөбеде тамадамен музыканттарға стол жасамайды екен да. Мысалы құдалар болса, құдалардың қасына бір стол қойып қояды екен. Антракта тамада барып, солармен 100 грамм ішіп, тамағын жеп, әр стол отырып кете береді екен сондай. Тамада сондай. Біз одан Шымкентте үйреніп қалғанбыз, ашық айттық қой енді. Квартираға келдік. Түсте жасап кеткен тамағымыз тұр, бірақ сәл иісі шыңғырап қапты. Қадекке самағасыздар ғой? Самағамыз ғой, күздің кезі иісі шыңғырап қапты, қанша үйдің іші үйді. Бірақ ақын тамақ келе жатыр да, балдар алып келеді. Оған шыдай алмадым әкең. Брат, ананы сковородқа салып ысытып еді, оның иісі вообще үйді алды оны. Бір кезде мәкең қатты ысытты, ананы жеді. Мәкең, мынауыңыз енді ашына өлген, отравление өлген жақсы ғой. Жеп болған кезде тамақ келді, лаваш, гамбургер, ана мынау енді өлтіріп тамақ әкелді. Енді мәкең той маған ой, кеттім деп кетіп барады. Қайға барды десем, құсып келейін деген. Одан кейін өмір тамақ жемейсің ғой. Құсып келейін де деймін. Ауылдың адамдарына ана арам ой жоқ қой. Ауылға барып қалдым, көрші ағам үйіне барып қалсам, майда бермешелі қуырғанда, қазанға қуырғанға майда бермешелі. Бірақ еті жоқ та, үстіне жұмыртқа қуырған, пияз турап қойған, ауыз түйін артай, ауыз түйін деді. Ауыз түйіп қалсам, тәтті ғана бермешелі. Ілеген жартысын жеп қойдым, сосын енді тамақ істеген жеңшеңе мақтайсың ғой енді. Ой, жеңше жаныма рахмет. Енді керемет күшті болыптым. Біраз болып еді бұндай тамақ жемеген. Пиязымен, жеңшем де ұялып қалды да енді. Кешіресің енді, қайным ет болмай қалды деді. Бірақ ет болмаса да еттің дәмі шығады екен дедім. Жеңшемнің көңіліне қарап енді. Қатын мақтаған көрмей кетті ғой братан. Біздің қатын ет жоқ болса да қолмен араластырады сөз пісіп қалады дейді. Еттің дәмі шығады. Фантазия дейді екен. Ой, онда біз алып жарты сағат барып көрсек. Біраз кісілер дүниеден озып кетті. Ол негізі қисыға. Біз онда түзу сөйлемейтін адамдар болады, түзу сөйлемейтін. Жаңа сіздердің ауылдарыңызда енді сол шәуілдерден мен өзім айтыс жақсы көремін. Бекарысаға келесі жылы 50-ге толады екен. Иә, 7 салды ғой. Иә. Сол айтылар дейді, келесі жылы 50-ге толам, соған не істесем деп ойланып жүрмін іштей. Іштей ойланып қарасам, туған күнім жақсы өтіп жатыр. Шығын да аз, іштей жасап жібере саламын ба? Ойбай, тілі деген. Бекең менен біз бір университетте біраз жыл бірге жұмыс жасадық. Өте қиын. Кітап қою. Бір кіріп, не адам ғой, не дейді бір. Действительно, айтыстың келер деп тегін қоймаған ғой. Университетте біздің жұмыстың алдында сөйлесіп тұрғанбыз. Университетте Артур деген кісі бар да. Сол Бекеңде бір құрдас негізі. Ол бұрында бірге оқыған ба енді. Досы да. Қазақ түріктегі Артур ма? Артур. Иә, танисыз ба? Ол білесіз қандай? Бірдеңе, андай. Далбырап қойған да. Далбырап сөйтіп сөйлейді да. Бекеңе бұрында бірге оқыған неғған шығар еді. Ойнайды да енді. Бекең өткенде айттым ғой, ана айтыста не өйтіп айтпадың е? Бүйтіп айтпадың, бірдеңе деп ойнап ұрып атқан. Ашты бір машина кеп қалды да жаңағы. Бекең үндемеді. Артур бер тұр деп қойды. Бірақ осы сөз сәтдегі бір екеуінде біздің тістеп алатын сөзі бар да, Төлендиевтің. Сол ей жаным ғой менің ол. Жетісайға тойға барып, тойда тұрмын, ертеңде тойым Жетісайда еді, сол Казинцияда қалдым. Сол той негізі кім бар, қалада кім бар деді. Енді Нұржан Төлендиев бұл сияқты жүргендім. Ойбай, Нұржан жүр ма? Иә. Шақыр. Нұреке выходқа қанша кіресіз? Ей, Нартайды осындай $1000 кіріп шығайын деді. Болды дедім, Нұреке кіріңіз дедім. Келді, Нұрекең айып, екі шөлеңді айтты, әзін айтты. Нартай мен асықсын үшін кетіп қалды. Мен қалдым ғой енді.
тойына келсе тарс ақшаны расчет беріп жіберіңіз деп расчет беріп жібердім. Негізі 550 мың теңге ма берді да той дегесі. Мен Нұрекеңе 300 мың теңге беріп жібердім. Қайтер екен. Жездем ғой енді. 300 теңге беріп жібердім. Той бітті, гостиницаға келіп отырсам Нұреке звондады, телефон көтердім. Ау Нұреке, қалайсың қалай? Жақсы. Сен негізі қаншаға келсін деді. $1000 келістің ғой. Бұрынғы суммамен келіспек дейді. Бұрынғы курспен келіспек. Жезде болған сен қатты ойдайсың ғой. Ақтауда жүрді. Сағына қатты айналады ғой кісі. Профи ғой. Гримдерге деген бет. 10 мың теңге беріп жіберді ана. Пряник көржік алып келші бар. Пряник. Жайше тұрайық. Іске басар. Мен суып тұр ғой, пряник көржік әкелші. Бардым, 3 мың теңгеге ма, 2,5 теңгеге пряник көржік алып, значит қалтама салып қойдым мен. Шай ішіп болды, адамдар гүррет кіріп кетті. Нұреке, шай ішіп отырсың, келсеңдер шына пряниктен жеңдер, ең қымбат пряник. Значит, сұрамай отырғанда бердім. Баяда күлкі жәрмеңкесі дейтін болатын еді ғой, жылда болады ғой. Сода карантиннің кезінде Шаншар, Шымкент шоу, тағы бірталай театрлар бізді де қосып қойған. Біз кішкентаймыз енді. Ол кезде бізде бардық қой. Иә, сіздер де ойнадыңыздар ғой. Түркістан сарайында болған кезде ма? Түркістан сарайында әзіл неде болды ғой, Сатирада. Сатирада. Иә, ол кезде бізде бардық қой, иә. Сол жерде артында жүріп қой сахнаға, біз қарап жүріп қой енді ағаларымызға. Күшті бүйтіп жүріп. Бір кезде үлкен бір кісі келді. Вообще неге қатысы жоқ, өнерге қатысы жоқ бір кісі сол жерде күтіп жүрді енді. Енді балдардың қарны ашып қалған шығар. Шашлик-машлик бір су-пу әкеліп қойық та сахнаның артында деді. Сөйтсе Нұржан айтады. Иә, өзің көрсететін жеріңді қойды. Өзіңді көрсететін жеріңді. Бір жолдас балам бар, айтқышының айтқысы да енді. Біз бүйтіп өзі толық жігіт бүйтіп қарын сипап жатыр. Өтіп барады да, әкесінің бір құрдасы. Әкесі қайтып кеткен да, әкесінің бір құрдасы. Өсіп жатқан әкең марқұм көрмеді ғой сенің. Барып атсаңыз нормально жатыр деп айтасаңыз. Барып атсаңыз. Барып әкесінің құрдасы тиісіп тұрған сөзі да. Біздің папа мен мама қатты сондай әңгіме. Мама әсіресе кішкентай кезінде, жас кезінде енді папа үйде неғылмаған, бәріміз мама неғылып, папа сыртта жұмыс істеген да енді. Трактор айдап кетіп қалады, келеді, ұрсады, союздің адам. Уже бәрі басылып папа қойып, біз есек келген екен, уже мама сөйлейді да болғанша, мама сөйлейді. Обязательно. И папа мен мама қалаға келген ғой, короче. Сөйтіп туалеттің бір 20 теңге кезі ма, сондай кезде келіп, папа келе 5-6 жылдан кейін қайтадан қалаға келген. Дәретқыштағанда мамаға айтқан ғой, не берші, тиын берші. Мама да болғанда ақша енді. Туалетке барайын десе, мама бүйтіп 15 па, 25 теңге ма беріп жүрген ғой, бүйтіп. Қарсы туалет 50 теңге деп тұр екен да. Көмес мынау жете ма деген көзесі. Ой, жеткен жер сей деп. Былай қарап тұрсаң, ауылда ешқандай арам ой жоқ, адамдар болады ғой. Біздің ауылда Сарыкөл деген жер бар, сен де білесіздер. Балық. Сарыкөл білеміз. Ашқан деген көкеміз бар, әлі көк бар по-моему. Шәуілдірін жел, орта, ашықтар, ашқан, депті, дарияны арып енді. Сору естілді желден. Көзі кекеште өкісі, не, деді. Насбай бар ма, деді. Деп кетіп барады ғой. Естімеді өзім, айналып барады өзі. Басым кеткен жоқ, деді. Түсініп алды өзі. Ана оды соны түсінді бірақ. Балықтың тілін бақа түсінеді ғой, айқайды сұрамай қойды. Нұрлан ағам, біз тамадаға ең бастап жүргенізде, осы Шымкентте әнші еді ғой. Аэровокзалда кафе барады, бұрышта сорда карта ойнап отыратын тұқым барлығы. Лағман жеп, солда түнмен істеген лағман ғана Альпаровский рубдыға напротив. Абзал деген кафенің жанындағыда, Абзал деген кафе бар еді. Сол Абзал ау сол. Беркут деген кафеде мен музыкант тұқыммен.
Маңен Беркут деген кафе бар да, ошон жынжыбырлар жүрөтүн. Иә. Әрине жынжып жүрөтүн. Я 8 микрорайон, я Агонёк. Нурман агам сороодо жүрүп, аптен соң күштүн таягын айкайын эстеп өстүп, Алматыда жолуп калдым да. Азыр Олжас баласы келип калды го. Кажы деген баласы го. Ата Нурлан ага талай ұрдыңыз ғой бізді дедім. Иә деді. Балаңызды ұрып жіберейін ба дедім. Мен жоқ орман артынан нересін. Терпила болар деп қой. Терпила. Баласы жанаштырасыз. Терпила болар. Қандай болды. Алды ешекке өлтіріп моторды артады. Свет сағат моторды ешекке артады. Ешектің егерін алып тастайды да тоқым деген болады. Иә, тоқым иә. Тоқым үстіне пөстек деген болады. Егер жылыспай тұрады. Соның үстіне тура моторды артады. Тура егер болып артылады, тартпамен тартады, ешекке апарады. Сөйтіп үй жақтағы арсы өзенге барады. Мотор тартқызып оталды. Мотор тартқызып оталған ол ешек үркпейді ол. Түніп бітеді, түнгі сағат 12-1-лерде ма, тартқызып оталдырады, ешек тұр. Ешекке бәрі о. Сөйтіп анау мотордың доғымен судан балық ұрады ғой. Дыр қыз балық жинап алады да, доқпен ұрады. Түнгі сағат 12-1-лерде балық. Ол кезде охота инспекторлар ешкім болмайды. Айдала, топырақ жол. Ауылдан 3-4 километр кетіп қалады олар. Сөйтіп тоқпен ұрады ғой. Дыр қыз ұрған кезде ешек тоқтатады ғой. Бүйтіп тұрған ешек. Ооо деген ауыл қарап. Перек үстіне Моторы бар. Қосылып тұр. Мотор кетіп барады. Аңырап. Киім, кешек бәрі ешек үстіне мотор үстіне жауып қойған. Шаң болмасын деп. Киім тек қана түрсей, ештеңе жоқ. Бәрі ешекпен кетті. Мотор кетіп барады оталып. Бәрі ешек ауыл қарап ешек. Мыңмен тоқтатқан ешек. Ана екеуі қуат жете алмайсың ешек та. Ауылда бір тракторға көкем барады. Ауылдың тракторларында дальный білежін жоқ қой, білесіз ба? Газ бассаң дальный болады, газ қайдасаң білежін. Осы парлар бүйтіп жүреді трактордан. Өзің алып кетеді ғой. Қатырып қойса болады ғой. Ана екі түнгі сағат өзің ойласа 1:30-дарда айдала тоғай топырақ жолда екі адам ағызып келеді түрсеймен. Келеді, көке тоқтайды. Абкам, астапыралла, не болды? Не болды? Тиіз шықпа, не болды? Не әбісі тиіз шықпайды? Көке, ешек көрмедіңіз ба, дейді ғой. Сіз көке деді. Ешең қайдам жүресіз? Пары жоқ, мотоциклді пістіре жүріп кетті. Дата барғанда ана Мотоцикл жүр. Пары жоқ, мотоциклді пістіре жүріп кетті. Ол кісі адам мотоцикл деп ойлады ғой. ешектен күтпейсің ғой, пойы ондай дауыс. Жаман арам болады, ешек білесің ба? Андай тартқан тістеп алады. Сосын ешектің бір іші машинның тұяғын төсейді деген ас қой. Өзіміз аттан құлап жүрміз ғой, бірақ ешек құлайсың ғой, Ащы құлайсың ғой. жақын жерден құласаң да, ащы құлайсың да. Сосын ешекке бір ішің ашитын себебі аттан құлайсың ғой, ат или жоқ кетеді қашып, или анараға фыр тарап тұрады оны. Егесіне бәрі полигон қарап, жанашиды адам ба оны. Кейбір аттар жоқ кетеді енді. Асаул аттар. Ешек құлатады ғой сені, сен издевать етіп қашады, білесің ба? Сосын андай ғой, жетейін деп қалған кез, қашады ғой, білесің ба? Олай ұстап алам деп ойлайсың ғой. Трактор деген бір әңгіме есіме түсіп тұр. Кішкентай кезімізде мамам айтып береді, оны бір андай күлетін әңгіме емес, елестететін оқиға да тірейді әңгіме. Папа трактор айдайды. Шөпке кетіп қалады ғой, 3-4 күнге шөп оруға кетіп қалады екен. Мама үйде. Сөйтеді, папа келеді, демалады, кететін уақытында ғой, тамағын ішіп жатады да, Наурызган деп сұрайды. Нәукеш дейтін жар ол кезде. Мама айтады, есік алда ойнап жүрген жар дейді. Сөйтеді, дейді, папа тамағын ішіп алып. Ол кезде тракторлар ауылда қырда бит тұрады. Обязательно тұрады. Оталдырады, оталмаса накатпен оталдырады. Сөйтеді, мама айран, су барып 3-4 күнге жететін тамағын апарып, папаға шығарып салып, жақсы деп кетіп баратады. Папа тракторда отырады, тракторды оталдырады, оталып кетеді. Бит тұрғандырады, оталып кетеді. Сөйтеді, мама кетіп баратады, бір 10 шақты метр жүргеннен кейін жүрегі тарсылдап кетті дейді. Мамам айтады өзім. Жүрегім тарсылдап кетті дейді. Артына қарасам, трактордың арттағы дәу баллонның түбінде сен ұйықтап жатсың дейді. Арғы бетінде. Трактор оталып тұр. Қабылбек папаның аты қапан деп айқайлайды. Батя естімейді тракторды. Жүре алмаймын дейді, қатып қалғам дейді, мама айтады. Орамалында қалып, естімейді. Сол жерде уже трактор оталып қойған, мыжып тұрды сен уже кетіп баратсың дейді. Сөйтеді, ана көріністі көруге болмады, мама талады ғой жерге.
Орамал деген ол кезде абырой ғой, орамал оң көрмеген, айқайларын естімеген Мамат Талат. Сөйтеді де Батя ойында ештеңе жоқ, трактор отал тұр, қалтасынан насыбайын алады да бүйтіп. Аузына саз жіберіп, ана скоростың жанында тесіктер болады ғой. Содан бүйтіп түкірейін деп жатса, қып-қызыл бір бәле көреді ғой. Қараса түбінде мен ұйықтап жатырмын. Ой, мына ойнап ұйықтап жатыр ей деп мені тракторды өшіріп, мені алып келетсе алдында қатынды алып жатыр. Мұнан бәріне не болған? Сондай история болады. Не деген история? Насыбайдың пайдасы. Еще оған запрет қояды. Трактор деген себепші да. Трактор деген шап ауылда бір кісі біздің ауылда. Трактор айдап жүрген, енді Астанаға жұмысқа кеткен ғой. Трактормен ба? Астанаға жұмысқа кеткен да, сол трактор айдауға. Сөйтіп қайтадан ауылға келген. Бәрі ауылдың адамдары енді трактор айдап Астанаға жұмысқа кетіп қалды. Астанада қалай болды жұмыс? Жақсы, доволен дейді да, братан. Күшті жұмыс істеп бөлім Астанада. Не істедің деп. Трактор айдадым сол. Айлық қанша? Білмеймін, 200-300 мың теңге айлық аламын. Тағы левый бар деген ғой. Не, қандай левый? Не істедің өзі деп. Короче, мусорды алып бүйтіп артамыз, трактормен келіп, неге артамыз. Енді мусор артасың, айлығың бар. Одан не левый десе, кейде мусорды арасынан тыйын тауып аламыз. Canım. Мусорды арасынан тыйын Біздің тауып ауылда бір інішек бар. левый. Біздің ауылда бір інішек бар еді. Насыбай ұсталып қалды да маған. Насыбай атасың ба? Атпаймын деді, атпаймын деп. Бірақ мына жерде Насыбай қыстырылып тұр да. Жабысқап кеткен да. Біздің ауылда үй қырға салам жан айттым ғой. Қарашаңына қыр, жан-жағым бар сай, жоңырша, қауындарбыз, жөгері егет. Ауылдағылар гектарды қоршап ала береді ғой негізі. Сосын ауылдың мен туалеттеріне қапалдым. Шарбақтың шетінде болады, білесің ба? Алыста. Сосын да қардың сметі әртүрлі жүреді қыстың күндері. Жаңағыда менде жалғыз ағам бар. Жешем келіп шығыз, бүгіз баламын, бірінші жас па, екі жас па оқиып. Күшті ғой, әдемі кеншекіне тасынандай. Қызыл қалат, үкі тағып. Сөйтіп жүреді, білмеймін, сиіп қоятын адам жоқ. Сөйтіп жәндегі. Жоңышқан ішінде отырып, датабой ерке болған ғой, шалдың баласы болған мен. Ішім ауырды, үлкен дәретсіндері, отырып, бумаги деген жоқ. Феруза дедім да, әпшем аты Феруза. Апам біледі енді мен туалетке тұяқта үлкен дәрет тұтқан. Феруза дедім. Феруза қазақ еп берсін, Феруза есім. Апам бұтқанда. Сіз қағырайым, апарып пеші ана қағазда апарып берді. Жейшем, жағадасың жейшем. Бүте отырып, жейшем көріп тұрға, ба, тартайды. Сұртты киіп ағасыз ғой. Ұяласың. Ұялған тұрып да. Бір екіне жаңа қорған жақта дейді. Екеуі де атқа мініп алып, бір ауылдан бір ауылға қарай кетіп бара жатыр дейді. Арасы жақынша бір 10 километр сондай. Атпен кетіп бара жатыр бірақ. Сөйтіп, ана біреуі атқа қатты қызығады екен, өтте. Көкпарға неге, біреуі вообще қызықпайды екен да атқа. Барғанша анау атқа қызығатын бала, ат деген рахат қой, үстінде бұлай біраз нәрсеге ем денеңе де бұның көкпар сатсаң, 20 миллиондық жылқылар бар ғой, анауда мынандай салым болды. Анау тыңдағысын кемесе де енді жол серік қой енді амал жоқ. Барғанша анау ат туралы әңгіме айтып барған, жеткен ғой, сөйтсе жаңа дос айтады дейді. Досым жеттік қамана сен де демал, атта демалсын да. Екеуінде бір демал бар деші. Негізі атқа ауырған адамға қиын болады ол. Біздің отбасымызда біздің әкем сондай атқа ауырады. Біздің папашке ат жамансаң сенімен араласпай қояды, ренжіп. Кім болсаң ол араласпай. Мен ағашыларым өзі сондай. Сен семьяның футбол емессіңдер ме, Мен ғой футбол. Волейбол олар, волейбол. Олар волейбол. Ернарда футбол. Бір күн Сарыағашқа тойға барып, ертесі тойым Сарыағашта болды да, Сарыағаш аршылы гостиница бар, Фати центр деген. Сол гостиницаға бардым, астына қарап қалсам, шашлик, ана мынау өлген тойдан кейін. Неше той негізі бар ғой, біреу стол жаяды, біреу жаймайды. Барсам адам тола, сөйсем мен өзім футболға қызықпаймын мен. Футболдың трансляциясы бар екен, прямой эфирде кәдімгі. Тола мына аяқта шашлик, пиво, сүйбосымен күшті болады. Мені ешкім қарап тұрған жоқ, нартай келген алып жоқ, есілер футбол болады. Кәдімгідей беріліп. Сол тамақ ішіп болды, бір кезде Россия жеңіліп қалды ма, Германия жеңіліп қалды ма, бір бәле болды негізі. 5-6 төбелес басталды баламен. Есік алды ма? Жоқ, кафеде. Ажыраттым, жігіттер тоқтаңдар, мені танып тұрсыңдар ма? Иә, танып тұрмыз.
мен үшін төбелессеңдер дастархандарың төлеп кететін едім деймін да мен. Сен танымайды да ол сені мынау. Дұрыс па? Ой, сарыағашыңды білмейді ғой футболисттер сені. Датабу азартпа деймін да мен. Мысалы Ернардың историясын көрсең, ойбай, анау бұлай тебу керек еді деген сөйлеп жатады ғой. Мәке, мен сізге просто өзімді айтып берейін. Мен Реал Мадридтің фанатымын. Енді ешқандай әзілсіз. Реал Мадрид ұтылып қалған күні біздің үйде тым көңілге жоқ болады. Бала-шаға ұрсу, әйелмен ұрсып қалу. Сол кезде мен әйеліме болды енді Реалың дейді ғой. Биыл вообще көңіл күйіңіз болған шығар онда. Вообще үйде ұрсып Сұрақ қойсаң, ренжімейсің ба? Кім ол Реал? Кім ол деймін? Жоқ, енді ол қызығушылық қой, өзіңіз ат деп аттыңыз мысалы. Бұлар әулетімен сондай ғой. Түркістанда папалардың інісі тұрады. Барсаның жанкүйері. Барселона деген. Барселона. Мен де барсамын да, қарама қарсымыз енді үшеуміз. Сөйтіп ол нұрым айтып береді. Үйіне барып, біреу барсамын жанкүйерімін десе, соны күтеді дейді кәдімгі. Адресін айтсаң өлтіремін. Бір-екі көріп жаттап Сұғаным сияқтайды. Спортивка бәріне кіреді. Оригинал еще жаңағындай. Действительно сондай адам екен. Жоқ, мен мынандай бар. Осы Шымкентте мен мамам сіңілісі бар да, балдары бөлек ғой. Ол үйде тура сен сияқтады. Бәрі 5 бала ма сондай. Өздері этажда тұрады. Кәдімгі футбол болатын күні тамақ істеп, дастархан жайып дайындалады олар. Апшен бітеді екен да, иссіз қалған әсіне кафеге барып шығындалып. Осы ақшаларын беріңдер, мен ет асып қоямыз. Кәдімгідей дайындалып, отырып бәрі. Ана футбол доп баратады бір, үйіне барып қалдым мен. Доп баратады бүйт, кәдімгі баратады жақындап қалдым бүйт. Бәрі құйрықтарын көтеріп, не кайф екен. Бірақ ол әркім өз кайфы. Жаңа біздің ауылда ағамыз бар да, Қанат деген ағамыз. Барселонаның Датов фанаты ғой енді. Сол кісі үйіне жасық болған дейді ғой, кіре берсіне. Назарбаев пен Мессиді жамандағандар үйге кірмесін. Головкин бар еще. Назарбаев үйіне жасық болған деген, үйіне кіре берсін. Назарбаев, Головкин, Барселона. Вот үшеуін жамандайтын болсаң, біз үйге кірмей-ақ қой деп. Кейген құраған айтады екен. Ол ауылда тұрады өзі, Шымкент тұрады, Самалышта. Бәрі сондай фанаттар. Мықты жоқ, фанат деген негізі жақсы нәрсе деп ойлаймын мен. Мысалы, мен нағашыларым бәрі көкпардан. Дата болды, аттары несін жасырам, аты көкпардан шауып келіп, аты ауырып қалып тышқан ініне аяғын тығылып, аяқтарын сындырып алады ат. Жүрек ұстап өліп кетті. Соны уайымдап. Ол, мысалы, мен өзім машина. Бәрі біледі. Нұрекеңнің сөз бар өзің. Машина сен нартайдан сұра, әйел алсаң сәбиттен сұра деген. Мен өзі кейбір қатты құдай шаршадым ба айтпаймын, шаршадым ба айтқан сайын беркеңді ала бере ма? Жоқ, шайтан қуанады екен да ол. Санда осындай балыққа кетіп қаламын, екі баламды алып. Менің кайфым балық. Мен соның расходына, мысалы, балыққа кеткен расходқа ше, осы жақтан Сұлтанбейдің тамақ ішсең ше, жарып өлесің негізі. Бірақ ана балық соны, маған мынандай қызық емес ол. Ана қимылдаса болды. Ана поплавок қимылдайды, тартады, ана алып шығасың, одан ашасың, қуырасың, тұзы кем болып қалады. Мысалы, Шошқа көлде охотада жүрміз, өңше мықты охотниктермен бардық. Ой, мықты болды енді. Мойындағанымыз бір қазан тек қана үйректің етімен дібіламас жасадық та енді. Енді бәрі бар ана арада. Бір нәрсе кем ғой, не ой деп ойлайсыңдар? Сәтті кірем ше? Жоқ, сәтті кірем. Бұлақпен кеп атыл. Бәрі бар. Нанды ұмытып кеткенбіз ғой. Есітті айтып жүрейші. Ырзасың ба? Хамле печеньемен қуырда жатыр. Енді қаға барасыз тоғайды. Хамле печенье. Ішің ашып кетеді ғой. Менің әйелім, Ғани деген досым бар, соның келіншегі, Ұлбосын деген аты. Ербол деген досым бар, Аида деген келіншегі, үшеуі. Ербол Аида дедіңіз? Дейді, кафеде отырған ғой, Босын деген Түркістанда кафе бар. Білем ол кафе. Ол кафе жаңағы Ұлбосын мен Ғани үйінің дәл жанында. Ана кафенің бір сондай дәу кавказский шашлықтар бар күшті. Соны үшеуі қарны ашып барып жұмыстан шыққан үшеуі. Үш келіншек басқа отырайық дегенде тартады кафеде шашлық келген кезде енем нан әкелсе деген ғой. Жаңағы официант бала апа ренжімеңіздерші. Нан жоқ. Нан тасып қалыпты деген ғой енді. Сондай болып болған ғой енді. Нансыз қалай жейсің шашлық деген бұл бірақ келіп тұрды. Ол болсын баласы сондай ғой. Мәди үйді көрші нан бармай деген ғой. Баласы кішкентай ғой. 3-4 жігіт бар ғой.
Ya baba бірінен бар екен деген ғой. Сол боссың айтпыш деген ғой кафеге. Сөйтті. Біз не жейміз? Әке істеп алды деген. Шашып соқ қалады. Шаршадым көп айтатын мен. Шаршап кеттім. Гастрольден келесің, той, күндіз бет ашар құдалық. Шаршадым. Аллаға шүкір, Алла беріп жатыр, бірақ сөйтіп шаршадым демалып аварияға түстім ғой сөйтіп білесіңдер ма? Нұрекең екеуміз ше. Омыртқама зақым келіп 1,5 ай больницада жаттым ғой, тұрмай бүйтіп. Демал деді ғой. Омыртқа сынған адам аунамайды ғой есіңде білесің. Еще көрпеге жатпайсың, тақтайға жатасың ғой. Өйткені анау омыртқа керек қой. Жамбас тезіліп кетті, салмақ бар ғой менде. Сол кезде бүйтті де Алла тағала демал сен 1,5 ай. Еще одан кейін тағы корсетпен жүресің ғой білесің ба? Қимылдым. Ол 1,5 ай жатқан адам орнынан тұрған кез бассейн алып қалып қалады екен ғой. Өйткені космостан ұшқандар неғып жүре алмай қалсаң сондай болады екен ғой. Оны тағы бірден жүріп кетпейсің, еңбектейсің. Сол кезде бүйтті Алла тағала демал деді ол маған. Плотын демалып алдым артайы одан кейін Құдай қаласа. Жүкең айтқан сөз бар ғой, барлығы көңіл сұрап келді де сөйтіп. Уәкең елен Алла разы болсын, бәрі келіп жүр. Нұрекең басы қасымызда жүр. Кейін Аллаға шүкір жазылып болса тойға шықтым ғой қайтадан енді. Жүкең көріп қалдым жездемді. Жезде ассалаумағалейкум алейкум. Өзі атып тұрып, Нартай қалайсың жаным жақсы. Жүкең не алып келмедіңіз дедім де мен. көңіл сұрап. Келесі жылға барайық оны барам дейді. Жүкең керемет адам ғой. Мен көріпті бұл. Жатынан мына мысалы бәріміз өнер адамдарымыз ғой енді. Бәріміздің атымыздан өнер адамымыз деп жүр қой енді. Бәріміздің атымыз өсе керек білесің ба? Сенің атыңдан Наурыз, сенің, біз вообще. Жүкеңнің атынан бірақ сөз береді білесіңдер ма? Неғып қарапайым дейді. Неғып жаяу жүреді. Неғып велосипедпен жүреді. Қазір мен жүреді еді баяғыда автобуспен. Қазір андай электросамокат алған. Немесе Аллаға шүкір 3 ұлында 3 машинасы бар. Ең кішкентай баласының өзінде Камри 55 бар. Просто сондай адамды жақсы көреді да. Табиғат сол. Мысалы, тойға бардық Жетісайға. Сол Жүкеңдердің нағашылардың тойына мен тамадағы апарды, Жүкең өзі барды. Той күшті. Той келіскен бағамды беріп, Жүкең бір жақша түсір деп айтпайды ол. Ұрысып береді анаған. Бұнда бала шағасы бар, сен асырап бәң, дипломны ақша беріп бәң деп ұрысып береді анаған. Ақшам беріп, сөйтті тойына көрді. Жүкеңе ырза болды да, тағы да 300 мың теңге берді. Жүкеңе 300 мың теңге берді. Жолда екеуміз келеді, Жүкең алды, Жүкең жақсы енді. Нартай ма 150 мың теңге дейді. Жоқ керек жоқ, ал. Сен тойды жақсы өткізбегенде бұны маған бермейтін еді ғой деді. Ана, демей, бұл сұрамайым да қойдым мен негізі. Өз ақшаңда болсын. Ол 300 мың теңге бергенде білмеймін мен. Білмейді десеңші. Ана, пейілін айтса, жаным ондай. Жаным, ол кісі 100-ден асады енді. 100-ден асады. Асылып қалса да салмақ жетіспейді ғой. Мен дейді Жездем ғой. Түркістанда Асқар деген досым бар да, 1-2 жас үлкен мен досым. Енді таң атқаннан көз ұйқыға кеткенше емделіп жүреді ғой, бірақ ішіне алмайды оны. Сонда бір емделіп жүреді да. Сөзі ғой, Жүкең де сондай. Сондай ма? Жүкең сондай, шөп, дәрілер. Мысалы, Шаншармен Алдараспен қосылып гастрольде жүріп қаламыз. Биыл біздің Алдараспан 15 жылда Уәкең Жүкеңдер жүріп отырды. Андай дәрілер, мына дәріні іш. Так, жаздың күні өттің дәрісі бар ғой. Көк дәрі шыны. Кекірсең метан дәмі шығатын. Жаздың күні сол дәріні ішіп жүр Нартай. Себебі мұздай ішесіңдер де бүйрекке зиян болады анау. Ол зияны жоқ, шөп дәрі. Анау, ондай жағын. Біз дағансы тірейді, өлейін өтқаңыз барып қарасың ғой бізге. Жоқ, сол айтайды деген, отырамыз ғой. Бүкіл нәрсенің диагнозын біледі да. Жаяу жүреді, онdan кешкен жаяу жүреді. Астында машинесі бар еді. Бастағанда отырған кезде балдық айтамын ғой. Асы кейін шешесіз, мынандай емделесімен. Машинаға көп бізде өз бұлай. Өлмейді ау дейді. Ауырып, бір жерде машинаға көп бізде өлмейді. Жаяу жүрді, Жүкеңге машинаға кеткен ғой дейсің. Ақсылдап шығып еді ғой. Тамақ сындырған ғой. Ол қаққан Мерседестегі бала деген қорқып кеткен ғой. Жүкең одан кешірім сұрап жүр дейді ғой. Сондай адам көріппеңіз. Балдардың да тәрбиесі сондай ғой мысалы. Соны көріп өсесің ғой. Конечно. Ешқандай зияны жоқ қой. Жаным Жүкең баласы ақан үйленіп
Bir gün burun Құдалық болып ертесін Беташар, сол Беташарда тұрмыз, Беташар басталайын деп жатыр. Әпшем түшкенге айтты. Ей деп жүр ғой енді әпшем. Сыртта машина ішінде телефон шыққан жүгіріп түшкен келді, машинаға тартып осы отырып алды да. Нартай айна базарға жүрші, айна базарға деді да. Өзінің арада тұрады онда өтеген ойда. Айна базарға жүр. Өйтіп от алдырып жайша десем, соқтан сорпа ішіп келейікші дейді. Әпшем бермей жатыр екен да. Кәп түсінім болды дедім. Ондай жақсы түсініп қоймадым. Ақылын айтып жүреді да, түсініңіз ба? Ұрыспайды. Мысалы, ұрыспады соны ұрыспайды. Түсіндіріп атырмайды соны. Ұрыспай түсіндір дейді да. Ұрысып түсіндірсең кектеніп қалуы мүмкін саған ол. Мысалы Нұрекең маған ренжитін бар ғой. Төлен deyіпті. Жездем ғой. Сахна шығып жатқан Нұрекең маған ұрса ма, сахнада ойнамай қоямын ғой. Осым мынау ше деп ұрса, одан сайын көтеріледі да. Жүкеңде doğru bir şançerdin. Жүкең екеуінде 50 жылдық 60 жылдық концерт болды ғой. 60 плюс 60. Сөйтіп жасалды емес сол кезде Нұрекең шығып. Шапан жапты ғой жүкеңе. Шабан жасап алады. Ешқандай әзіл айтып тұрмын жоқ жерде. Чисто да. Уважение. Жалып тұр ғой, сондай көрініс. Жүкең сол жерде ойнап тұр ғой. Кәдімгі құрт тұрмайды да сонда жерде. Жеңіл қозғалады ғой. Жүкең артынан бір-ақ нәрсе істейсің ғой. Неғып жаяу жүреді. Қарапайым еді. Автобуспен жүреді. Неғып қарапайым болып жүреді. Неғып ондай. Әдемі сөз ғой. Иә. Жәндегі дейміз. Жүкең жамандаған адам көрмедім мен. Жоқ. Ондай жоқ. Әпшем жамандайтын шығар енді сол. Әпшемде не деп жамандайды ғой. Біз Алдар Аспанда бізде анау Сергек деген камера шықты. Өмірімде бірінші рет серьезный рөл ойнадым. Оны білесің ба? Статьямен сөйлейінші анау. Боқтаса да штраф, бәрін штраф. Соны алдырып тастады ғой. Рахмет. Әкем саған шынынан да телевизияда айтып отыр. Алдар Аспанмен жүрмін ана. Камера деген шығарып еді. Бәрі жабылды да соны алдырып тастады. Ал кинода аузына келген оттап боқтап жатыр, олар ешкім сөйлемейді. Негізі аласың ғой. Осымен біздің кезекті 3D бағдарламасы аяқталды. Нарекеңе көп-көп рахмет айтамыз. Құдай қаласа творчестволық табыс тілейміз. Алдағы уақытта тағы да шақырамыз. Келіп тағы қызықты әңгімелеріңізді айтасыз деген ойдамыз. Аман сау болыңыздар. Осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Аман болыңыздар.